Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сгущенкамен өте дәмді болып шығатын тәтті кекс дайындайтын боламыз. Ол үшін менімен бірге видеоның соңына дейін болыңыздар. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға шым тұзымызды салып, 4 жұмыртқамызды жарып салып, миксердің көмегімен жақсылап миксерлеп аламыз. Миксерлеп алдық. Міне бізде жұмыртқамыз осындай 2 есе болып көтерілді. Енді оның үстіне сгущенкамызды, яғни қойытылған сүтімізді құйып, жақсылап қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Сгущенкамызды құйып, барлығы бір-біріне біріккенше сұйық массамыз жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болған соң, оның үстіне ерітілген сары майымызды құямыз. Майымызды құйып, массамызды жақсылап араластырып болған соң, оның үстіне грек жаңғағы мен де орешкиді езіп, қант екеуін араластырып, осылай сұйық массамызға құйып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған массамыздың үстіне ұнымызды еліктен өткізіп саламыз. Бірден бәрін салмаймыз, бөліп аз-аз бөліктен саламыз. Ұнымызды салып болған соң, оның үстіне разрыхителімізді салып, жақсылап массамыз біркелкі болғанша араластырамыз. Міне біз дайындап алдық. Осындай сұйықтықта болады. Енді формамызды дайындаймыз. Формамызды алып, оның үстіне сұйық май немесе маргарин, сары майымызды жағып, 180 градуста 40 минут пісіріп аламыз. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қазақша контентті каналдың дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Күн сайын түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Оңай әрі тез жасалатын. Алдын ала рахмет. Міне біздің сгущенка қосылған, яғни қойытылған сүт қосылған кекстарымыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып көтерілген, жұмсақ, ортасын бәрі піскен. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сау болыңыздар.